Күй атасы Құрманғазы Сағырбайұлының өмірінен алынған. Күйші кезінде байларды ашқысын алғаны үшін қудаланып, қамауға алынған екен. Сөйте тұра халқын өз туындыларымен қуантып отырған. Ұлы күйшінің теңіз тамшысындай ғана ғұмыр дерегін ұсынамыз. Ой-ой-ой, асық ойнап жатқан. О, әже, әже. Жарайсың, балам. Әй, шырақ, үйде отын таусылып қалыпты. Жүріп алып келе қойшы. Әзір, әже. Бұл Құрманғазы ғой, қазақтың маңдайына біткен жарық жұлдыз, күйші. Тоқтат, қане, ұстаңдар мынаны, Сен білсең, Құрманғазы Сағыбайұлы. Иә, не болды? ұстаңдар мына оңбағанды, қазақтың қара домбырасына асылып, Не істеп қойдым? елді дүрліктіріп жүрген нағыз қаскөй. Жіберіңдер мені. Мен не істеп қойдым? Қалғанын бөлімшеде жалғастырамыз. Жіберіңдер. Бері не болып қалды? Әке бөлімшеге бара жатыр. Ойбай, не дейді? Жүр, кәне, мына жайды түгел келейін. Ей, балам, тоқтай тұршы. Құрманғазы Сағырбайұлымен кездеспек деп едім. Мен анасы, бұл ұлы ғой. Құрманғазы Сағыбайұлы дейсіз бе? Иә, ол менің балам. Алып келіңдер Құрманғазыны. Әке, әке. Әрі тұр. Сіздерге тек 15 минут беріледі. 15 минуттан кейін Құрманғазыны абақтыға алмаймыз. Әке, әке. Балам, балам, сенің осыншама өсіп кеткеніне қайран қаламын. Жұрт сияқты балдарының қасында болып, қашан жүріп, қашан тіл шыққанды да байқамай да қалыпты. Кешір мені, ұлым. Талай айлап, жылдап елім деп сағынып келгенде, маңдайынан иіскеген де жоқ. Кешір мені. Анашым, әлпештеп өсірген анама әлі күнге дейін қайырымды іс істемегеніме өкінемін. Кешіріңіз мені. Енді міне айдалып бара жатырмын. Әй, мен ұл таптым ба деп жүрсем, жаман жасық неме туған екенмін ғой. Көтер басыңды, кімнің алдында көз жасың төгіп тұрсың? Анашым, кешіріңіз мені, анашым. Балам, Балам, кешір мені. Сіздерге берілген уақыт аяқталды. Енді Құрманғазыны абақтыға қамаймыз. Кешіріңіз мені. Тоқтат, қане. Әке. Е, Алла, баламды қол қорғап жүре көр. Қайран шеше, қайран шеше, сағындым ғой мен сені. Сенен ұлы құдірет жоқ, жан ана. Жазда келер, жерден қайтқан нұрланар. Әлі талай кездесетін күн болар. Алып ұшып неге асықтың, жан ана? Асықпай-ақ жетесің ғой балаңа. Неге жалғыз жолға шықтың мынадай? Ішін тартып, ысқып тұрған далада. Неге асықтың, жаяу шаршап шалдығып, өкпең өшіп, өзегіңді талдырып, қашан келіп тілдессең де жан балаң, сені күтіп тұрады ғой мәңгілік. Қайран шеше, ұлын іздеп тынбайды, әлі күнге өлді деуге қимайды. Тағы да бір қалғысы еп жүздесіп, таңнан тұрып желмен бірге зулайды. Қыста кетті, келді көктем далаға, қаздар ұшып бара жатыр ауада. Қарап қойып аспанға бір, жерге бір, жалғызына келе жатыр кәрі ата. Қайран шеше, қайран шеше, сағындым ғой мен сені. Қайран шеше, қамқор анам төзімді. Жанарыңнан жарық сәуле көремін. Қамықпа, еш қайғырма, қайран шешей. Кездесетін күн алда, қайран шешей. Естимісің, қалайым, бұл Құрманымның даусы ғой. Тар төсекте тарығып, жатырмысың, жатыр. Ана жүрегі ешқашан да алдамайды. Сенімен кездесер күнім алыс емес екенін сезінемін. Болмай, балам, балам. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Келіңдер, төрлетіңдер. Ай, ай, бостандық, өскен дала. Ей, мынауың тау болды ғой. Тау болса, Алатаудың өзі, онда, мұнда ауыл болса керек. Ассалаумағалейкум, қариялар. Уағалейкум ассалам. Кел, төрлет. Кім болдың? Құдайы қонақ балам. Құдайы қонақ болсаңыз, келіңіз, төрлетіңіз. А, жолаушы, жүгің қайда отыр? Тұтқыннан босап келе жатқан жолаушы едім. Елім сонау күнбатыста. Шық.